Өткен аптадағы ең жағымды жаңалықтардың бірінен бастасақ. Қожайына ауруханаға түсіп, бір апта бойы ғимарат есігінің алдында күтіп отырған иттің адалдығын әлеуметтік желі қолданушылары жарыса жазып жатыр. Бұл Түркияның Трабзон қаласында болған жағдай. Бұнша есімді ит жедел жәрдем көлігінің ізімен жүгіріп, кейін тоқтағасын қожайынын сыртта күтіп отырыпты. Ал медицина қызметкерлері жануардың бұл қылығына тамсанып, қамқорлық танытты. Науқас жазылып шыққан соң аурухана жұмы жылы жүздесудің куәгері болды. Ит адамның досы деп осындайда айтылса керек. Франция парламентінде әтештер мен үйректердің мәселесі қаралды. Осыдан біраз уақыт бұрын құс шаруашылығымен айналысатындарға көршілері арызданып, әтештер мен үйректердің дауысы ащы, үйде демалуға мүмкіндік жоқ деп наразылық танытқан еді. Тіпті ферма иелеріне сөгіс те жарияланды. Іс сотқа дейін барып, енді шаруалардың мәселесі бір жола шешілді. Бұдан былай француздықтардың жаңа заңына сәйкес жануарлардың еркін дыбыстауына ресми түрде рұқсат етілді. Әуе такси қызметінің ауылы алыс емес сияқты. Ұлыбританияның Urban AirPods компаниясы аэротакси мен дрондарға арналған әлемдегі тұңғыш алып порттың құрылысын бастап, осы жылдың қараша айында қолданысқа бермек. Ұлыбритания үкіметі бұл үшін 1 миллион 600 мың ақш доллар көлемінде қаражат бөлген. Билеттер онлайн сатылып, жұмыс әуежай мен теміржол вокзалдарындағыдай жүзеге асады. Мамандар 2 жылдан кейін аэротакси жоғары сұраныста болады дейді. Компания алдағы уақытта әлем бойынша осындай порттың 200-ін салуды жоспарлап отыр. Hey, my name is Francisca. Робот Клинин Германияның Мюнхен қаласындағы ауруханалардың біріне қызметке орналасты. Есімі Франциска. Ол ән айтып қалжындаса, тіпті жақсы сырласты бола алады дейді ұжымдастары. Десе де оның басты қызметі аурухана ғимаратын тазалау. Францисканың 10 сағат үзбей жұмыс істей алатын қауқары бар. Англосаксон жәдігерінде вандализм іздері анықталды. Ұлыбритания полицейлері әйгілі геоглифтің бейнесіне бетперде салған вандалдарды іздеумен әлек. Уилмингтонның бойшаң адамы деп аталып кеткен тарихи суреттің ұзындығы 70 метр. Ғалымдар бұл туынды неолит немесе темір дәуірінде салынған деген дерек келтіріп отыр. Енді геоглифтің саулығын ойлаған бұзақылар табылса, айыппұл төлеп жауапқа тартылуы мүмкін.